үйімізге яқшылық, бағалы қараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш өкіметтегі радиокомпаниядың ноғай бөлігім. Берем соң қабарлар. Черкес қаласында ноғай шайыры журналист Аскербек Кереевтің естелігіне мемориал тақтасы ашылды. Түн өңірлерде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Россети Керу Кавказын тамандасының борышларын толтырушы Роман Левченкоман ісиолығы созғарды. Биыл Ноғайстан спорт мектебі ашылғалы 30 жыл болды. Өңірлерде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Россети Керу Кавказын тамадасының борышларын толтырушы Роман Левченкоман ісиолығы созғарды. Йолғыстың бас есабы келе атырған көз қыс айларына әзірлікті тергеу болды. Саулай бірге специалистлерге 118 километр электроолларды ремонт етіп, 186 трансформаторлар пунктлардың ясамағы керек. Сонымен біргесіне июнь-июль айларында болған табиат бале қазасының қалдықларын жоғалтудың үстінен де сұраулар көтерділер. Саулай заманның ішінде филиалдың құлықшылары толы күшпен ісілеп келгенлер деп білдірді Роман Левченко. Республиканың ішкі істер бойынша министр Александр Мельниченко елдің бірінші кесегінің тамамларын белгіледі. Бұл елдің министерствасының бөліклерінде озған заманның ішінде не етілген алдыда екінші кесегінде талапларын беркіттілер. Сосы білдірумен МВД-дің штабының бөлік басшысы Эльмира Енокаева сөйледі. Елдің бірінші кесегінде озған елларға көре қатты қиянаттықлардың саны төменленген. Наркотиклерді яйылту, М-сауд садақты сатуда қиянатшылықлары аз болған. Ама телекоммуникация яғынан қиянаттықлардың саны өскен. Бөтенде банктің картлерінен ақша ұрлау көбейген. Мына күнлерде республикамыздың орталығында баспа үйінде белгілі ноғай шайыры журналист Аскербек Кереевтің естелігіне мемориал тақтасы ашылды. Толық хабар Алимат Матакаеваның сюжетінде. Әлгі заманның талапларына, МТУ-ларына да қарамай Аскербек суын ұлы Кереевтің естелігіне деп мемориал тақтадың ашылуына аталған аммаламаға көплеген адемлер, мәдениет, әдебиет құлықшылары, журналистлер, политикалық ямағатшылық әрекетшілер, МГУ-лар ұйылған еділер. Іс-әрекетін «Ленин Йолы» газетасында баслаған Аскербек Кереевтің яшауы арбатында журналистикамен, шайырлықпен, редакторлық іспен байланысылы болып келді. Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы, республиканың ат қазанған журналисті, сый белгісі орденінің, іс ветераны медалдің иесі, яратушылық яшауы бойынша сансыз грамоталарман, мүсіреу хатларман белгіленген. Еміне атақлы шайырымыздың ноғай тілінде балалар шайырлығының негізін салушы Аскербек Кереевтің естелігіне деп қала думасының бұйрығыман мемориал тақтасын ашылу уақында тоқта салынды. Бұн иылғандар оның үлкен жүрегі халқына сүйу уақында айттылар. Его образ сегодня ассоциируется с огромной добротой, порядочностью, человечностью, которая, и самое главное, это был высокообразованный человек и вот неуемная огромная любовь к людям. Бүгінгі күнде Ноғай Даусы газетасында көрнекле журналистлері сілейдер. Заманында ел көрсеткен, үйреткен, сұлыппан бөлісіп білген Аскербек Кереев ақында енді елі ескерулер қалғандар. Аскербек Суинович Кереевтің Ноғай журналистика қосымы берекон. Құры Ноғай журналистика туы ол саулай міне біздің Қарашай Шеркеш республикада халқылардың журналистикасына деп айтпа болақпыз. Ем құры журналистика туы поэзиясында да перевод затларманда ол бек қызықсынған көп затлар еткен онда да берекон оның қосымы. Бүгінгі күнде Аскербек Кереевті юық дос деп санайтағаннар аз туылар. Қол созып білген, алал, үйкен жүрекле адем сенім болғандай дос болып та білген. Оның ойы, оның ақылы, оның әдемлігі, оның алаллығы күтіп айтып болады сондай әру әдемі. Аскербек менің ауылдасым. Біз онымен бір еш қолға барғанымыз. Ол менен бір елға, бір класқа жоғары оқитын еді. Шерифеда олды, әмен онардан төмен класты оқытаным. Ақ бек айтылған оқушы еді.
мында педучилищеге бірге түскөміз, бірге оқығамыз, бірге оқытушылар болып құтылғамыз. Ол кетті Таджикистана, мен кеттім Чешняға. Сөйтіп, қайтарқады елімыз, сосы редакцияда айқасты. Мен Чешнядан кейін заманда, мені шақырдылар газетті құлыққа. Сөздің бірінші еліластырушым, әлбетті, әскерби болды. Әскерби Киреев өзінен соң үйкін асабалық қалдырған, оның балаларға язылған телеграмма, күпелек, шеңілшек, көгіршін, тұлпар, поезд, Карина деген шайырлық ентіқлары балалардың ем үйкін адемлердің сүйір кітаплары боладылар. Яшауда да бек көрімлі адем болған, игі адем болған, икрамлы, оны қарапты көпі адемлер өздерін түсетпей шалысқанлар, бөтінде яс адемлер. Бізден де соң язатағынлар келіклер, олар да мұны өздерін нетпеге, тәрбияламаға, үйретпегі адем бар оларда. Мұны қарамаға олақлар, сұқланмаға олақлар, сол затты Юрайман көтіресіне де. Әскербек Киреевтің аты тек язушылық туыл көшіруші іспенде байланысылы. Оның орыс, көплеген түрк тілдерінен көшірген шығармаларын оқушылар сүйіп оқиыдылар. Әскербек адам жоқ дүдерге болуқты. Халал, ақылы, бұлай келсең де бетінен нүр ұрған. Білмейме, қарнашым, қарнашым. Аны милетлігі жоқ ду, ноғай дерге болмайды әскербеге. Әскерби, черкес та әскерби, абаза да, қарачай да, орыс та, орман да әскербіні алла жүрегі бар еді. Біз анычы жашай білмейміз әскербіча. Әскерби Киреев ноғай тілінде балалар шайырлығының негізін салушы, яшауының бас құлығы өтіп ноғай тілінде шығатаған Мәметеке журналын шығарып баслаған санаған. Оның қар етіп баспаланып баслаған журналы бүгінде кішке оқушыларды сендіреді. Оның көплеген язған ятаулары қанатлы ерларға айланғанлар бүгінде. Ол 20-дан артық балаларға деп кітап язған. Мені Мәметеке журналымызды сау осын ноғай балаларына тілді үйрету себептен етті. Сомыратпан мені бүгінде соқылықты бардырып тұрымыз. Алла қайтса енді де алдыда бекекон құлықларымыз бар. Ескеру митингі айлақ Табек Еллалде озды. Адабиат сақаманымыздың ақында барыс деп көп елі сөздер айттылар. Тақтада шыққаннан соң оның түбіне бар ұйылғандар шешеке байламларын салдылар. Сала яшығын әскерби язық сол құлыққа бағыслаған еді, бағыслаған еді. Оның бас деген мұрады, бас деген несі кәрі балалар еді, құр балалар үшін яшайтан еді. Балалардың несі сөзі, балалардың ойының несі саулай яшағында сойды. Бек балалар сүйеді анеді. Яшағында 50 ел яшадық, тартып яшағымыз. Балаларды оңтырмап, балалардың айтқан етіп, сөйтіп яшады язық. Батыр өлсе де атағалады. Атың халқ арасында айтылады. Сыйлы әскербей ағай. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков. Соң хабарлар. Сөйлеп олса бағалы қараушылар рекламан заманы. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Утра в Карачаево Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи,
у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып бошар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғу медейш зубитым зағызы көжініға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық мәнелігі олға меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район ақыт көрпінілі адзы ағазатра көріц айбзи хара қазлы. Еге амлі көрі аша ахицурала анхаракуа ақушиды. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. Дагыстан Республиканын Ногай районунда замансыз яшоодон кеткен Ногай шайыры Кадрия Темирбулатовадын музей ашылынган. Толук абар Фарида Сидахметовадан. Теркілді екі орта оқу отаны бар. Солардың бірісі Кадриядың атын ергізген ескі кішке мектеп. Айтулы Ноғай шайырдың атын ол 30 жылдан бер бетін ергіздеді. Озған айда мұнда Кадриядың музейі ашылды. Айтып өз ба керек, районда Ноғайдың тарихлік музейінде Кадриядың көп естелікті затлары бар. Ама ол өзі оқыған мектепте музей ашылма керек деген ой туғанды мектептің саулай коллективі іздеу құлықларын басылады. Бұл ой бізге былтыр келген еді, былтырғы учебный годта директорымыз Байрам Әлихамбиевич еді о заман, ол бізге сондай ой айтты, Кадриядың бізде бір заты да жоқ, ашпа керек оның ендігі музейін деп. Со заман мен материал еніп басладым, көп көмек етті маға, материалды еніп маға, Темирбулатовлардың әйелі, Насиятпан Султан, София Уразбаевна көп захабарларын айтты оның ақында, көп игі затларды есіне алды. Оны соң директор музея Қайырбек Сидахметович көп затларға үйретті бізді. Классыман барып, онда көп затларға үйрендік. Бәр оформлениетті класс еткен бұл язуларды, нелерді. Медина Аджибатыровна өзінің 9-шы классының оқушыларымен бірге бұл музейдің экспонатларын көрсетуге әзірлеген. Екі оқушы Расул Багаудинов әм Ян Мұрзакожаев Кадриядың яшау ақында хабарлайдылар, әм келген қонақларды музейдің экспонатларымен таныстырадылар. Бізге де олар музей бойынша экскурсия еттілер. 30 ясына да етпей өкінішілі янын берген Кадрия тек Ноғай халықтың туыл, Саулай Россиядың шайырлік дүниясында ярқын әм югерлі ыз қалдырған. Ол 27 ясында СССР-дің Язушылар Союзына, Еңдалыстан Язушылар Союзының басшылығына кірген. Оның ятлауларының сыдыралары сөлігі дейімде бейік шайырліктің үлгісі болып қаладылар. Орыс тіліне көшірілген «Улып қалуыны» деген кітабы үшін Кадрия СССР-дің Ленин Комсомол атлы барғысына тиісілі болған. Кадрия дүниядан тайғанан соң, оның атасы Оразбай өз күшімен оның бірнеше кітапларын баспадан шығарған. Ем қызының атын өлімсіз етер үшін көп күш салған.
Ноғай халқы бұл зейінлі шайыр қыздың өнершілігін ем бізім адабиятқа қосқан үлісін бірде мұтпайық. Материалдан, материалман Тимур Булатовлар көмек еттілер. Мүлкті алмаға өзіміздің коллективіміз көмек етті. Айлақ табек үйкен көмекті бізге роводы бізім полицейский отдел, оларға икон разылымдығы білем, сондай икон құлық еттілер олар бізге мұндай құлықты музейді ашуда. Кадриядың шақыруыман Ноғай шөліні айтулы Дағыстан шайыры Расул Гамзатов, емтады бірнеші Дағыстан шайырлары келгендер. Тау дағылдан басланады деген ойын беркітіп, Кадрия аяулы қонақларына Ноғай шөлдің ярасықлығын, ен халқының кең керегін, қонақ байлығын көрсеткен. Кадриядың орны бізім шайырлық дүниясында бек-бек, ем оға еткен шайыр, бізім халқты әлі де тумаған. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар Теректі мектептен. Қараша Шеркеш Республикада оңғы сию басланды. Прикубан, Адыха, білем Ноғай районларында оңғы сию толы кепте барады. Бұл бізім республикада бұршақпан қаты яунлар бек көп болдылар ама. Ауыл хазяйства министерствадың құлықшыларының білдіруіне көре, республиканың ершілері өз үсілерін біледілер. Бұл фермерлік хазяйсталар ерге қосымшыларды игі салғанлар, соның үшін оңғыста игі болмаға керек. Түнеуінлерді Ставрополь крайының Язушылар Союзы, Лермонтов атлы край кітапханасы, адабияттың Дослық көпірлері деген проекті яшауға ендірділер. Оның үстінен бардырған хабарласуымызды қарама шақырамыз. Фарида, мне Түнеуінлерді Ставрополь крайында икон проект яшауға ендірілді. Адабият проекті ол адабияттың көпірлері деп аталған. Ем бізім республикамыздан сен сонда ортақшылық еттің. Со проектін ақын айтсаң екен, зат проекті, кімлер озғарғаннарда деттегі сұраулар бергім келеді, кімлер қатынасларды, сен не затпан онда қатынастың да? Білесің мәлімат, әлде міне елдің басында бізім белгілі филолог, адабият тергеуші Петр Константинович Чекалов ол Ставрополь край библиотекасында, Ставрополь край кітапханасында қол қойды. Лермонтов атлы ол ма айтқан еді, Фарида, біз бір икон проект әзірлеатырмыз, адабияттың Дослық көпірлері деп. Ем сен сонда қатынасқаныңызды тілейміз деп. Мен айттым ашып, өтінді сөз Нефтекум районға барма керек. Өзімдің ердесілерімен жолығысып, оларға ятлаулар оқып, міне бүгінгі Яша уақында хабарласып, сондай мәнемен. Ама пандемия себепті бұл жолығыс онлайн болды. Ставрополь крайының кітапханасы, оның етекшілері, Ставрополь край жазушыларының правлениесі, олардың яғынан Александр Михайлович Якушев, белгілі шайыр, жазушы, Владимир Павлович Бутенко өзі врач, өзі жазушы, өзі бард. Біз оны маналды 85-86 жылларда бірге жазып басылан едік, бірге бір адабиет төгірігіні үйретен едік. Ем сосы адамдармен елқпа, әлбетті бек игі болды. Карачаева Черкесиядан бізде Нефтекум районында ту, Левакум, Буденовск районында да басқа мілетілі бізім шайырларды, жазушыларды қатынасқанлар. Сен бір әлемет ятлауынды оқыдың, Абдулинаға, Ахматоваға, Цветаеваға бағысланған ятлауынды бөтенде қош көріп алдылар, яратадылар. Соны бұл бізім қараушыларымыз оқып естірсен екен. Менің шайырлік дүнияда өзіме үлгі болған, олардың яратушыларын, яратушылықларын бек сүйген Анна Ахматова, Марина Цветаева, Эмбел Ахмадулина. Олардың жазған ятлауларына өзіме үлгі алатан едім әрдайымды. Соның үшін сосы ятлауды. Уж не гадали вы и не думали, как снег среди лета вдруг Сидахметова, да после Ахматовой и Ахмадулиной полнится, не насмешка ли это? Вы простите, что имя свое неприметное, как кусок слюды, да среди жемчужин, нализала на ниточку эту светлую, как посмела петь, не звана на ужин, по велению мне или по наущению, я пронзила сердце серебряной нитью, той, что вас вела к боли и прощению. Вы зато меня, сестры, не кляните. Я замкну уста, я развею крылья,
Я допью до дна с горьким ядом чашу за надежду стать солнечной пылью, что горит в лучах тех имен ваших. Фарида, сауул сусында элемент хабарласу үшін. Сауул мне бумбызым телегараушыларымызды, бізім ямағатымызды, өзіңнің сусындай бай яратушылығының бір кішкене кекесегін ашқылағаныңға оқу вестіргенінге. Хабарласуының толы кепті кешкі эфирімізде көрме олас. 1991 жылда бізім республикада Ноғай Стан деп аталынған еркін күрес бойынша спорт мектебі ашылды. Сол уақыттан 30 жыл кетті. Ноғай Стан спорт мектеп ұйғынлаушысы айтулы Ноғай тренер Халил Кумратов сөйлі Москвада яшайды. Ем түнеуінлерді туған ерлерінде болып кетті. Халил Ибрагимович пен бізім корреспондент Фарида Сидахметова елғысқан. Халил Ибрагимович, сенің әр келгенің бізге бек икон қуаныш. Міні бұйыл да сен туған еріңе келіп, елдасыларыңмен көрісіп, өзің тербиялаушыларыңмен көрісіп, игі хабарлар мен сенің 8 жыл құлық еткен ясың. Амал Керейтов мына күндерде Европаның чемпионы болды. Ол затта еште сенің еңді икон қосымың бар деп ойланамын. Мен әлі есіме түсіргім келеді. Со бірінші жылдар қайтып мені сөйлі, мені бүгінгі заманнан ойыларға қарасаң, қайтып белгілер едің ойыларды. Сау болыңыз келгеніңізге. Бұл бізім құры Керейтова Мальту, бұл бізім Ноғай халқымызға бегекон деп айтпа болайық, мына ел, мына именно 21-ші ел бек бізім халқымызға яратылған, яраған бек қайтып айтпа болайық, Ноғайша бұйырған деп айтпа болайық, мына 2021-ші ел бек икон қуаныш сүйініш болды бізім халқымызға. Керейтов Амал Европаның чемпионы болды. Оннан айда озбай арасы Джандубаев Амал болды, чемпион Европы, екеулерді Болгарияда еңгендер Европада. Бек икон қуаныш, сүйініш халқымызға. Енді айтқым келеді, Ноғай халқымызда енді біздің батыр яслар бар. Міне биыл 21-ші жылда Токиода олимпийский игері болақ. Онда біздің история вообще Ноғайда болған жоқ. Никогда бір жылда да мына Европа деңгендерді икон бірінші игері болған біздің халқымызда. И мына екі батыр деп айтқым келеді, ана олимпийский игерде выступать еткендер енді Альберт Батыргазиев и Юсуп Батырмурзаев. Юсуп Батырмурзаев Қазақстанға күресік, ол вольный борьба, ол да Ноғайяс біздің Сулак ауылынан, Дагестаннан. И Альберт Батыргазиев бокстан выступать етік олимпийский игрида. Бүгін күн сүйініш, қуаныш ел бізге айыл Ноғай халқымызға. Әлбетте сүйіндік, әлбетте Амал Керейті бірінші болып Европаның чемпионы болды. Ол затқа біз көп еллар келет әнек, мұрад етет әнек, көп күш, көп қару, көп зат салғамыз. Сойылға, со күнгі етпеге, Аллаға шүкір со күнгі еттік. И сенімен ол бірінші Европа болмас деп, енді Алла қайтса Амалда Керейтов, Джандубаев Амалда, енді соңғы сөздерін айтқа жоқлар деп ойланаман. Европада да, и первенство мирада да. Бек сенеміз оясларға. Несі, мына бірінші Европа біздің балаларымызға өктемді бек өктем, бек күш, қару беріп, алдыға қарамаға мұрат етіп көңілдерін ашты мына результат. Бірінші Керейтовтың мен Амалдың результаты. Сөйлі Аллаға шүкір біздің районымызда көтір ауылларда да, мен басында құлық етіп басылаған заманнарда, міне сіз айттыңыз, көп жылдар озған, 1987 жылда мен басылағанмын тренер болып құлық етіп, біздің міне районымызда, біздің ауылларда бек икон көп жылдар озған. Ол жылдарда міне қалып қарасақ, көп ясларымыз өткен, көп мұратларға еткеміз, но бірінші мына біздің мұратымыз бүгінгі күнде Керейтов Амал бізге
көріп тұр. Мен айтын келетаны сөзді мына бізім ауларға, бізім районымызға, бізім республикаға деп айтпа олақ. Но өзіміздің районымызда олақ. Бегекон, айтып айтайым, толчок берді развитиеге мына результат именно эркін күреске, вольный борьба. Мен алдын осы елларды мұрат ететаным. Бағана айтып оздым, 1987 елда құлығыт басылан заманда мұратым бар еді вообще өзім. Әрбір ноғай ауылда эркін күресті ашпаға, әрбір ноғай ауылда. 5-6 ауыл бар міне біздің районымызда. Сол мұратымға Аллаға шүкір бүгінгі күнде жеткенмен әрбір ноғай ауылда ашқамыз борьба. Әрбір ноғай ауылда тренерлеріміз құлық өтеді, яс тренерлеріміз. И икон конкуренция бар біздің районда. Ол амалды өз-өзінің көрсеткен ғой результатты. Ол икон құлық өтіледі районда, әрбір ауылда конкуренция бар әрбір ауылда. Сол конкуренцияда, жесткий конкуренцияда, қатты конкуренцияда өседі сонды яслар. Амалға бек разыман, сонды затты көрсеткенге біздің халқымызға, бізге бергеніне сонды не икон результат сау болсын несі ақасы абасы родителлері ақасы оны бек опекат етіп жүреді ар көп мероприятиелер көп турнирге міне Россияға да первенство Россияда бізбен бірге оның ақасы барған мен Москвада едім Москвадан Нарафаминске Подмосковье келдім олармен тұрдым көп күшті алғандар сөйлеуге күнде мен Москвадамын оны амалды бергенмен мен яс тренерлерге Эльдар Каракаев пен Билял Матакаевке олар сөйлегенде осы яспан құлық өтеділер. Сау осынар оларда, ондай міне за короткое время ясты йоймай, оны түзетіп, елға салып, тура елға, и мынадай результатта бала көргісті. Амаль Жандубаев та машалла сау, молодец, ондай икон результат көрсеткенне, о Амаль Жандубаев U18 деп Европада неткен енген. Амаль Керейтов U16 деп юноши до 16 лет, 16 ясына и 18 жылдың ішінде 18 жылға ши енген Амаль Жандубаев. Сол заманда ең басты қайды борыш салған едің алдыңа? Не зат етпе керек мұны сол бірінші адымларды етер үшін? Бағана мен айтып оздым, бірінші адымдарды етпеге элементарный айты орысша айтып олсақ условиелер саздават етпе керек. Ол елларда условиелер жоқ еді. Сөйлегенде условиелер міне көріп тұр, сөйле залда міне тұрамыз. Ковер бар, ару ковер, не просто ковер, ару качественный коверлар. Условия элементарные етіледі, сау болсындар, спонсорлар біздің активный яслар районда, біздің районымызда, родителлер сау болсын, мына затты ететаны. Ол елларда сол заттар жоқ еді. Мен өзім подвалда басыламын, подвалда деткенмен училищен, СПТУ 40 деп алдын айтылатын, Еркін Шахановский агролицей сөйлі, он училищен общежитиенің астында подвалда деткенмен құлық, басқа ауылдарда деткенмен көп құрып бір ауылда ту. Ол заманда условия бек қиын еді. Ең біріншілі абыт етпей керек еді условия. Саздават етіп, еткендей ер, зал, и оннан соң уже абыт етесің. Тренерлер әрбір ауылда, оларға да условия керек. Районымыз болып, Ногайский район болып, бізге Икомбек не болды, ярдан болды. И әрбір ауылда администрация района да, біздің ясларымыз да, спонсорлы, әрбір ауылда уже коверларын ер алып басладылар. Сөйлеу күнде сондай условиялар бар. Міне сол зат бек важный. Басында ашпаға, етпеге условия, элементарный условия борьбаға, борьба басқа затта айтуы. Именно керек ковер, керек басқа затлар условия. Вот сонан басланған сол құлық. Ондан соң бағана айтып оздым, здоровый конкуренция болмаса, құр бір ауылдан болмайды, құр бір ауылман, екі ауылман. Здоровый конкуренция әрбір ауылда болмаға керек. Общий итог алғанда біздің районда сильный конкуренция болса, міне сөйлегенде күшті конкуренция болды, и міне мынадай яслар нетіп шығып бастадылар. Балы елдасылар, мен болсам, сізбен аманласамын. Алдыдағы юмалар әрбіріңізге де тек игі хабарлар әкесіндер. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру. Яқшы қонағыңыз.
Иртен сәлігін шілі айының ермасында. Қараша Шеркеш Республикада күн ашық, ісі. Күндіз ауа 38 градусқа дейін көтерлейік. Кеші ауа 20 градус болайық. Черкесті күн ашық, ісі. Күндіз 38 градусқа дейін ісі. Кеші 24 градус болайық. Ноғай районында күн ашық, ісі. Күндіз ауа 38 градус болайық. Кеші 24 градус.